Армысыздар отандастарым, бармысыздар қарапайым халқым. Қазіргі әлемді алаңдатқан қатерлі аурудан қарапайым халқым аман болсын деп барлығымыз тілек тілеп отырмыз. Ауру кетер, жаман әдет қалар. Немесе күннің жаманы кетеді, ал адамның жаманы қайда кетеді? Кетер демекші, жалпы қазіргі қоғамда қалыптасқан жемқорлық қазақ халқының түбіне жетері сөзсіз. Қазақстанның барлық салаларында қалыптасқан жемқорлық және жем ұшынан жалғасқан сыбайластардан аяқ алып жүрген қалдық. Соның бірі білім саласы. Өзімді таныстырып өтейін. Жастардың алдында арнамыз тапталған, бюрократ биліктің алдында құқығы шектелген, биліктен әділдік іздеп шындыққа жетпеген Жамбыл облысы Қордай ауданы номер 27-ші орта мектептің тарих пәні мұғалімі қазіргі кездегі зейнеткер Есімова Бақытгүл Керімжеқызы. Қазақстан Республикасының парламентінде 2019-2020 жылы тамыз айының ұмытпасам 20-сында мұғалімдердің мәртебесін көтеру туралы заң қабылдап жатты. Дәл осы кезде жергілікті билік зейнеткер ұстаздардың мәртебесін құқығын аяққа таптап, яғни Қордай ауданы әкімінің орынбасары Бейқұт Тілебалдыұлы Жаманкөзов мектептегі зейнетке жаңа шыққан ұстаздарға жаман сөзімен тамыз айында мектеп директорларына зейнеткерлердің көзін құртыңдар деген бұйрық берген. Қордай ауданы номер 27-ші орта мектептің директоры Дамира Аманкелдіқызы Баянова Қазақстан Республикасының Еңбек кодексі 49-шы баптың 2-ші тармағы бойынша жұмыстан өз еркімізден тыс желкелеп шығарды. Әрине, бұл жергілікті билікке өте тиімді және сыбайлас жемқорлыққа кеңінен жол ашып беріп отыр. Үш зейнеткердің орнына мектеп директоры Дамира Баянова 15-тен астам маман алды. Жұмыстан өз еркімнен тыс шығуыма байланысты Қазақстан Республикасының Еңбек кодексін зерттеп қарап шықтым. 249-шы бапта 2-ші тармағында зейнеткердің жұмыс жасауға құқығы бары айтылады. Және кәсіптік біліктілігі де ескерілу қажет. Және басқа ұйымдық құқықтық нысандағы мекемелерде қызметкерлердің зейнеткерлік жасқа жетуі онымен еңбек шартын бұзуға негіз болмайды делінген. Демек, біздің билік басындағылар, бюрократ, билік басшылары, парақол басшылар деп мен толық айталам. Білімі шамалы, интеллектуалы дамымаған, етикадан хабары жоқ билік басшылары өз мансабын көтеру үшін пара береді. Ол шындық. Мысалы, біздің мектеп директоры да өзі мұғалім болып жүрген кезде 9 сағат жүктемесін зорға беріп жүрген мұғалім пара беру арқылы директор болды. Қазақстан Республикасының конституциясы барлық Қазақстан азаматтарына бірдей қызмет етеді делінген. Алайда ата заң жүйесі жалпы қоғамды екіге бөлген. Яғни қалталы байларға және қарапайым халыққа. Себебі қалтасында қаржысы бар, жеке бизнестері бар. Латифундистер жасы 70-80-ге келсе де мемлекеттік қызметте отыр. Олар үшін жер де, байлық та, билік те қол жетімді. Парламентте отырған 65-80-дегі депутаттардың қарапайым халықтан ақылы мен қалтасындағы қаржысы артық па? Ал жергілікті билік қарапайым халықтың еңбек ету құқығын зейнеткерсің деп неге шектейді? Жалпы қоғам, яғни қарапайым халық билікке де заңға да сенбейді. Қордай ауданындағы Нұр Отан партиясының филиалы 1999 жылы Нұр Отан құрылғалы отбасылық партия Сүгірбаевтардың жекеменшігі. Ал енді осыдан кейін Нұр Отанға сеніп көріңіз. Билік басында шашал десе бас алатын ұлттық құндылықтан жұрдай білімсіз, ашкөз, тойымсыз,
aram tamak akmak jatıp şerler otur dep bir özüm oyumdu qortındılap aytkım kelet. Osunday toğışarlar baskargan bilikten karapayım kalıp zarlap şer otur. Zansızlıktan şarşadı. Damıga memleketterdin memleketimiz ozyk tajırbesin engizip zenetkerlerin kuğun çektep otur. Çektep oturgan bilikke aytarım. Sol damıga memleketke dengeyine jetu üşin aldımen zenetkerlerge jağday jasau kerek. Zenetkerlerdin zenet kordağı karşısına suanak koldar jiye kirip jiye reforma jasaganca zenetkerlerdin zenet akısın köbeytsin. Sıbaylas jemkorlukta damıtkan bilikke jäne Kordai ауданының жергілікті жатып ішер ұлттық құндылықтан жұрдай ашкөз бюрократ басшыларына 175 жыл бұрын өмір сүрген дана Абайдың бір жарым ғасыр өтсе де құны мағанасы жоғалмаған аса құнды өлеңін арнаймын. Болыс болдым мінекей бар малымды шығындап түйеде қом атта жал қалмады елге тығындап сүйтсе дағы елімді ұстай алмадым мығымдап күштілерім сөз айтса бас изеймін шыбында әлсіздің сөзін салғыртсып шала ұғамын қырындап қазіргі кезде әлемге қауіп төндірген дерттен құтылармыз ал сыбайлас жемқорлардан қалай құтыламыз биылғы оқу жылында 5-ші сыныптан бері білім беріп келе жатқан оқушыларым 11-ші сыныпты бітіргелі отыр. Сол балаларымды, яғни оқушыларымды 11-ші сыныпты бітіртуге жол бермеген биліктегі ашкөз жемқорларға айтарым. Біздің билікті, біздің қазіргі билікті экономикада, білімде, сапада қызықтырмайды. Билікпен қарапайым халық арасында диалог жоқ. Қосымша айта кеткім келіп отырғаны мектептегі сол 27-ші мектептегі еден жуатын әйел қазан айында зейнетке шықты. Ол әйелдің мемлекеттен алған несиесі бар. Сол несиемді оқу жылы аяқталғанша мен жұмыс жасайын деп өтінгенде директор мүмкіндік берген жоқ. Міне диалог жоқ дегеніміз осы. Шығыңыз, сіздің артыңызда кезекте адамдар тұр. Я, біздің мектепте кезекте адамдар тұр. Мамандар бірінің үстіне бірі мінгесіп отыр. Бірнеше географ, бірнеше историк. Мысалы, менің орным алған жас мамандар біреуі 40 қазан айында декретке кетті. Екінші маман 90 айында декретке кетті. Міне, қайдан болады білім? Рахмет тыңдағандарыңызға. Мен Көше партиясының қарапайым халық қарнаған бағдарламасын қолдаймын. Және өз даусымды егер билікке келсе, өз даусымды Көше партиясына беремін. Тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі видеомда мектеп директорының жемқорлығы туралы айтып беремін. Сау болыңыздар.